Ақтаулықтардың басым көпшілігі ақысыз қолжетімді құқықтық көмек алуға мұқтаж. Сондықтан аймақта арнайы тегін қызмет көрсететін орталық ашу қажет. Бұл өз кезегінде халықтың құқықтық санасы мен мәдениет деңгейін көтеруге ықпал етері сөзсіз. Іссапармен барған Қазақстан заңгерлер одағы қоғамдастық бірлестігінің атқарушы директоры Дариға Құрманова. Басқосуда қатысушылар тарапынан одақ мүше заңгерлеріне түрлі бағыттағы сауалдар қойылды. Правовое воспитание должно идти уже. Жалпы тұрғындарға тұрақты түрде сапалы құқықтық көмек беру орталығы қажеттіліктен туындап отыр. Біз демократиялық мемлекет болғандықтан халықтың құқықтық сауатын арттыруымыз тиіс. Одақ осы бағытта жұмыстанатын болады. Республикадағы заңгерлердің күшін біріктіру керек. Барлығы бірауыздан атсалысып осы шараларға, жаңағы бағдарламалар мен берілген шараларға атсалысып қатысу керек. Әкімдер, облыс қала әкімдері осы жұмысқа, осы азаматтардың құқықтық мәдениет деңгейін көтеру жұмыстарына аса зор көңіл бөлу керек.